Алматыдағы Рысқұлов пен Емцов көшелерінің құрылысы жыл соңына дейін аяқталады. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың жол айрықтарға жасаған жұмыс сапары барысында белгілі болды. Мегаполис басшысы автожолдардың құрылысын созбалаққа салмай, тезірек аяқтауды тапсырды. Сонымен басқа жолдар қашан аяқталады? Алматылық тілшілеріміздің бейнематериалында. Алматы әуежайына барар жолда 4 және 6 жолақты қозғалысы болатын 3 деңгейлі жолайрықтың құрылысы жүріп жатыр. Бүгінде Құлжа трактісі бойындағы ұзындығы 784 метрлік екі эстакаданың бірінің құрылысы аяқталуға жақын. Мұнда қараша айында көлік қозғалысын ашу жоспарлануда. Эстакаданың біреуін ашуды жоспарлап отырмыз, екіншісін келесі жылдың мамыр маусымына қарай қолдануға береміз. Сондай-ақ Бұқтырма көшесі бойында 570 метрлік туннельдік өткел салынуда. Бұл жоба кептелісті азайтуды көздейді. Рысқұлов даңғылы мен Емцов көшесінің бойындағы көпірдің құрылысы аяқталып қалған. Нысанның дайындығы 80%. Құрылысшылар әкімге биыл желтоқсанға дейін қолдануға береміз деп уәде етті. Рысқұлов пен Емцов көшелерінің қиылысындағы жерүсті жаяу жүргіншілер жолының құрылысы да қарқынмен жүріп жатыр. Солтүстік және оңтүстік тараптағы жерүсті жолдары дайын. Сондай-ақ Рысқұлов көшесінің жолдары жөнделді. Бұдан бөлек Алматы әкімі Абай даңғылын созу барысымен де танысты. Момышұлы көшесінен Наурызбай ауданының әкімшілік орталығына дейін ұзындығы 3,5 шақырым жерде құрылыс жүріп жатыр. Мұнда әр бағыт бойынша 3 жолақты қозғалыс болады. Әшімов көшесінің үстінен 400 метрлік эстакада, тротуарлар мен велосипед жолдарын салу қарастырылған. Жол құрылысының 90% аяқталып қалды. Кей жерлерде көліктер жүріп жатыр. Көлденең жатқан көшелерге доғалар салынды. Жаяу жүргіншілер жолын әзірлеп жатырмыз. Сонымен қатар Наурызбай ауданы Таусамалы шағын ауданындағы Қонаев көшесіндегі құрылыс аяқталуға аз қалды. Ұзындығы 1 шақырымнан асатын жолды 2-ден 4 жолаққа дейін кеңейтуде. Мұнда да тротуарлар, веложолда және арық желісі болады. Нысанның дайындығы 90%. Қала әкімі жұмысты осы айдың соңына дейін аяқтауды тапсырды. Жәния Әбдібек, Нұрбол Сазабеков, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан.